саламатсыздар ма, менің атым Бауыржан. Бүгін сіздермен өткен және осы аптада болатын қызықты оқиғаларға тоқталып өтеміз. Өткен аптада қор нарықтарында өте құбылмалы болды, оған көптеген себептер әсер етті. Мысалы, Марио Драгидің өткір пікірінен кейін доллар әлсіреп, мұнайдың бағасы 45 долларға дейін жетті. Жақсы секторлардың арасынан мұнай және банк секторларын атап өтуге болады. Дүйсенбі күні Goldman Sachs 2.90-ға Америка Құрама Штаттарының ішкі жалпы өнімдерінің төмендеген жобалады. Бұл қор нарықтарындағы құбылмалықтарға әсер етті. 10 жылдық мемлекеттік құнды қағаздар кірістілігі жаңа мемлекеттерге жетті. Бұл өз орайында акциялар нарығындағы құбылмалықты күшейтуге әсер етіп жатыр. Аптаның басындағы Америка Құрама Штаттарының жоғары сотының иммиграцияға тыйым салу шешімі нарықтарға қосымша қысым күшейтті. Сондай ақ коррекцияның басталуына мәжбүр еткен жағдай ол ФРБ басшысы Дадли Мырзаның айтқан мәлімдемесі. Дадли Мырзаның мәлімдемесіне сенетін болсақ, Америка Құрама Штаттарының макроэкономикалық жағдайы жақсарған уақытта Федералды резервті жүйе өзінің мөлшерлемелерін көтеруге мәжбүр болады. Сейсенбі күнгі Джанет Йелленнің сенімді сөздерінен кейін тәуекелді және өсіп келе жатқан секторларда коррекция басталып, банк секторы нығая түсті. Кейбір секторлар бұл коррекцияның құрбаны болды деп айтуға болады. Сәрсенбі күні басқа секторлардан қарағанда өзін көрсете алмаған технологиялық секторлар әрі қарай құлдырауын жалғастырды. Жақсы өсім көрсеткен құнды қағаздар арасынан Nutanix компаниясының акцияларын атап өтуге болады. Nutanix компаниясы өзінің Google компаниясымен серіктестігін жариялағаннан кейін бұл компанияның акциялары 11% нығайды. Медиа компанияларының өсуіне әсер еткен жағдай ол рэпер Тупак Шакурдың биографиялық фильмі шыққаннан кейін. Бұл секторлар көсін көрсетті, мысалы, Леон Гейтс компаниясының акциясы 1.6%-ға нығайды. Біздің осы аптаға деген болжамдарымыз, егер нарықтың көрсеткіштері жоғарғы қалыпта сақталса, онда банк секторы өзінің өсуін ары қарай жалғастырады деп сенеміз, және денсаулық сақтау саласына қызығушылық қайта оралады деп ойлаймыз. Және де біз Disney компаниясының акциялары дұрыс бағаланбаған деп қарап отырмыз. Бұл компанияның акциялары өзінің әділ бағасынан төмен сатылып жатыр. Жалпы S&P 500 индексі өзінің максималдық позитивті үрдісті сақтап тұру үшін ол 2407 тармағынан кем болмауы керек деп сенеміз. Көңіл бөлгендеріңіз үшін рахмет. Сіздермен болған Бауыржан. Көріскенше.